2015 жылдан бастап Ақтаудағы металл балқыту зауыты экспортқа шығаратын өнім көлемін екі есеге арттыратын болды. Кәсіпорын басшылары жуырда ауқымды тапсырысқа қол жеткізді. Арнайы жасалған келісім шарт негізінде келер жылы жалпы құны 77 миллион долларды құрайтын 180 мың тоннаға жуық өнім Иранға жөнелтілмек. Бұл зауыттың жылдық өндіріс жоспарын еселеуге мүмкіндік береді деп күтілуде. Биыл Ақтау металл балқыту зауытының іске қосылғанына 8 жыл. Содан бері өндіріс қуаты еселеніп келеді. Әсіресе экспорттық әлеуетті арттыруға баса назар аударылған. Осыған дейін өндіріс ошағынан шыққан өнімнің тең жартысы алыс жақын шетелдерге тасымалданып келсе, келер жылдан бастап отандық металл құймалары 100% экспортталатын болды. Кәсіпорын басшылары алғаш рет ірі тапсырысқа қол жеткізді. Қазір Иран елімен договор жасап отырмыз. Жасадық. 180 мың тоннаға морпорт бар, порт Ақтау деген, ол 5 километрдай шақырымда, өшірді теңізмен кетеді. Стандарт бар, 380-2005 деген, ол стандарт, халықаралық стандарттарға келеді. Осылайша зауыттың құрыш құю цехының өнімі 2005 жылы толығымен Иранға жөнелтілмек. Әсіресе ұзындығы 6 метр болатын 4 бұрышты металл құймаларына сұраныс көп. Бұл тапсырыстарды мерзіміне кешіктірмей орындау үшін 500-ден астам жұмысшы тынбай еңбек етуде. Зауыттағы қосалқы цех өндіріс пен құрылысқа қажетті өнімдерді шығарады. Металл жаймала өндірісінің жылдық қуаты 400 мың тоннаға дейін жетеді. Арматур, жұмтағыр, шүйелер шығарып жатырмыз. Тәулігіне арматурды 100 тонна, қазір шығарып жатқан арматурымыз 12 метрлік сыменмен жұмыс істейміз. Өткен жылмен салыстырғанда елімізде металл экспорты 2,5 есеге ұлғайған. Сарапшы мамандар Қазақстан, Түркменстан, Иран мемлекеттерін жалғайтын теміржол іске қосылғаннан кейін отандық өнімді экспорттау көлемінің арта түсеріне сенімді. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Ақтаудан.